қызылорда облысындағы тікшақтың апатқа ұшырауына электр жүйесі себеп болуы мүмкін авиация ардагері Таняра шарипов осылай дейді Атсавкадағы полковник ұшқыштардың кәсіби дайындығына күмән келтірмейді айтуынша ми 8 тікұшағы ең сенімді әуе көліктері қатарына жатады әрбір ұшу алдында техника жүті тексеріліп арнайы құжаттар рәсімделеді нақты себебі кейін ғана белгілі болады предполагаю я так авиациялық техникадан ақау шыққан деп ойлаймын қорғаныс министрлігі бұл тікұшақты 2014 2014 жылы күрделі жөндеуден өткізген ол 2022 жылға дейін бұзылмауы тиіс әуе көлігі қандайда да ауа райына дес беруі керек сондықтан апатқа қолайсыз күн әсер етті деу қиын әрі ұшқыштардың да дайындығы күшті болатын олар бес 10 минуттық аралықпен ұшып отырды қалған үш тікұшақ межелі жерге аман есен жетті